Барша зейнеткерлер хабардар болсын, сәлем қымбатты көрермен, сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де бір ғана лайк түймесін баса кетіңіз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін, ал ендеше бастадым. Зейнетақы жинағын ерте алуға тыйым салынуы мүмкін. Біз сарапшылардың зейнетақы қорындағы жинақтардың мерзімінен бұрын алуды тоқтату керек деген ұсынысыменен келісеміз. Қазір көріп отырғандарыңыздай, зейнетақы жинағының бір бөлігін алғандардың зейнетақысы 34 000 теңгеден аспайды. Сондықтан мұны тоқтату керек деп атап өтті еңбек министрі Жақыпова. Осы уақытқа дейін қазақстандықтар зейнетақы қорынан 3 триллион теңгеден астам қаражатты мерзімінен бұрын алды. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де ой-пікіріңіз болса комментарийде қалдырыңыздар.